Көкшетауда кір жуғыш ұнтақтар мен жуғыш құралдары шарыла бастады. 1960 жылдары іргетасы қаланған жергілікті тұрмыстық химия зауыты соңғы кездері қайтадан жанданып келеді. Мұнда қазір тұрмыстық химияның түр түрі өндіріледі. Биыл кәсіпорын сусабы мен жуынуға арналған гель өндірісінде қолға алмақшы. Ол үшін мемлекеттен 45 миллион теңге несие алып, жаңа цехтардың құрылыс жұмыстарын жүргізуде. Тақырыпты тілшіміз Дамир Берікұлы толықтырады. Зауытта бүгінде барлығы 45 адам еңбек етуде. Солардың бірі Роман Пышкин, мұнда 2 жылға жуық жұмыс істеп келеді. Көкшетаудағы колледждердің бірін тәмамдаған жас жігіт кәсіпорынның келешегі кемел боларына сенімді. Работа мне нравится. Жұмысым өзіме ұнайды. Заманауи қондырғылар іске қосылған мұнда. Елімізде осындай тұрмысқа қажетті кір жуғыш ұнтағын шығару әрине өзіміз үшін жақсы. Көкшетауда осындай өндіріс ошақтары көбейе берсе екен деймін. Кәсіпорын айына 30 тонна кір жуғыш ұнтақ пен 20 литр жуғыш құралдарын шығарады. Зауыт өткен жылы 290 миллион теңгенің өнімін өндірсе, жыл басынан бергі табыс 30 миллион теңгеден асқан. Енді өндіріс ошағы өнім түрін одан әрі көбейтуді көздеп отыр. Продукция в Казахстане. Біздің кір жуғыш ұнтақтардың Қазақстанда теңдесі жоқ. Себебі ол фосфатсыз. Қазір оны елімізбен қатар Ресейдің Омбы, Түмен және Екатеринбург облыстарына да жөнелтіп жатырмыз. Бүгінде 5 түрлі өнім шығарып жатсақ, жыл аяғына дейін 24 түрлі тұрмыстық химия өндірісін игермекпіз. Кәсіпорын өнімдері көкшетаулықтар арасында енден танылып келеді. Дегенмен қала дүкендерінің бірінен жергілікті кір жуғыш ұнтақтың тұрақты сатып алу үшін кездестірдік. Айтуынша, отандық өнім түрлі зиянды химикаттардан таза болады. Маме очень нравится. Біз бұл кір жуғыш ұнтақты біраз уақыттан бері қолданып келеміз. Анам үнемі осыны тұтынады. Экологиялық таза дейді. Көкшетауда осындай өндірістердің пайда болып жатқанына қуаныштымыз әрине. Айта кету керек, соңғы жылдары Көкшетаудағы жеңіл өнеркәсіп саласының тамырына қайтадан қан жүгіре бастады. Шаһарда шағын сабын цехтары мен тігін фабрикалары бой көтеруде. Бүгінде облыс орталығында 1600-ден астам шағын және орта бизнес нысаны жұмыс істеп тұр. Дамир Берікұлы, Евгений Шинкаренко, Анатолий Полянный, Көкшетау қаласынан.